Қараша Шеркес Республикада ескі флоды Россия Федерациядың президентінің вәкіл елшісі Юрий Чайка оқылады. Даматы заводында яңы консервлер шығаратан бөліклер ашылған. Біздің әлемдасымыз Асан Найманов Керу Асетия Аланияда кітаплер ялмалығына қатынасқан. Күнде яхшы болсын, балы телекараушылар. Эфирде Қараша Шеркеш телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Соңғы хабарларды береміз. Қараша Шеркеш Республикада СКФО-да Россия Федерациядың президентінің вәкіл елшісі Юрий Чайка оқылады. Йолығыста республикадың башысы Юрий Яковлевичке республикада 2024 жылдың ярым ел арасында социал-экономикалық өрлену бойынша тамамларды білдірді. Айрым сөз бюджет политика айтылды. Сондай болып, әскершілік құлықшылары арасында ем олардың айлеріне демеу ету бойынша сөз көтерілді. Экономика айтқанда ауыл хозяйства, туризм, промышленность тармақларында игі түрленісілер бар деп белгіледі Юрий Чайка. Түнеуінлерді республикамызда құлық етіп басылан Даматы заводы яңы консервлер шығаратан бөлікті ашқан. Ендігісі заводта бір айдың ішінде 2 миллионға юқ банк консервлер әзірленеділер. Бұ іске қаратылған ақша амалары 15 триллион мәнет болады. Құлық қалай барата анақында бізім алдыда сюжетті қараңыз. Лидия Кимкетова Даматы заводында бір ел құлық етеді. Ол кеспісіне бек мұқаят әдем. Лидия банклердің толығына ес береді. Олардың тиісті ауырлығын тергейді. Банка идет, должна быть определенного веса. Если меньше, я добавляю. Если выше, я убираю. Она должна идти по ГОСТу. Еттен етлетан консервтерге бүтінді сақи қарама керек. Недесе олардың дәміне икон ес берледі. Им алушылар да оларға тиісті белгі береділер. Бұл линияды заводты бір ел артта ашқанлар. Им сосы вақытын ішінде компания өз күшін көпке дейін көтерме амал тапты. Мы увидели, каким спросом пользуется продукция, и руководством компании в оперативном режиме было принято решение о модернизации данного цеха. Соответственно, путем замены нескольких единиц оборудования, автоматизации некоторых этапов производства продукции, на выходе мы получили производство, способное выпускать 2 миллиона банок в месяц или 24 миллиона банок в год. На первоначальном этапе мощность этого цеха была порядка полумиллиона банок в месяц. Құлыққа тиісті заманға келісті алатлардың саны өседі. Мұнда этикеткаларды ябыстыратан, банклерді юатан, ем ябатан, етті уақылайтан алатлар алынғанлар. Банклерді етпен толтырғаннан соң, оларды тағы бір кере қайнатуға жібереді. Бүгінгі дәрежеде саллай құлықлар тиісті кепті етлер үшін Иван Кравчук жауаплы. Оның ұсталығымен ябылған консервтер стандартпен көрсетілген заманға сақталуы керекler. Мы производим варку продукции. В течение 2 часов у нас идет стерилизация, после чего мы выдаем уже готовую продукцию на участок упаковки и маркировки. Бұл консервтерді ешбір шекленмей 2 ел сақлама болады. Даматы заводы банклерге сапатлы қой ем көкс етлерін салады. Яңы цех ешбір тоқсаусыз қолық етеді. Бір дәрежеде 35 әдемізлейді деп білдіреді Кавказ мясо заводының етекшісі Харун Гидиев. Я так думаю, это еще не последний этап модернизации, увеличения мощностей производства. Почему это происходит? Потому что наша продукция, она соответствует всем требованиям качества продукции. Само производство отвечает всем требованиям пищевой безопасности. Очень хорошие отзывы от покупателей получаем. На текущий момент мы выпускаем ассортимент баранину тушеную, баранину классическую, также индейку классическую и индейку по-домашнему. В планах есть запустить также производство консервов из говядины. Даматыды етлетан консервлер базар ку ин индилайт маркаларман шығадылар. Олары саулайда халал. Фарида Сидахметова, Мадина Каракетова, Али Бостанов. Соңғы хабарлар.
Тыншайуға шығу үшін іс стажыңыз етпесе, сізге ақша түспек. Алдаушылар тағы да бір яңы алдау схемасын ашқанар. Аферистер сізге мобиль телефонларыңызға тел соғып, өздерінің Россиядың социалық фонының құлқышылары деп білдіреділер. Ем бір затты білмеген адамге сізге іс стажы етпейді деп айтадылар. Соң оларға керекілі білдірулерді алар үшін адамды МФЦ-ға приемға яздырма боламыз деп, тиісті документтерді, СМС-кодларды біледілер. Сізге сондай хабарман тел соқсаңыз, білмей керексіз, ол алдаушылар. Россиядың социалық фондының қарашай шеркеш бөлігі білдіреді. Ондай тел соғыларға ес бермеңіз, өзіңіздің документтеріңізді біреуге де білдірмеңіз. Түнөңлерді Керу Осетия Алания Республикасы өзінің 100 жылдық мерекесін белгіледі. Республикада икон байрам амалалары отылар. Соның ішінде кітаплер ярмалығы да болды. Қарашай Шеркеш Республикадан бұл ярмалықты балалар үшін шығатыған Мәметеке журналының бас редактор-директоры Асан Найманов қатынасқан. Ол бізім республикада шығатыған баспа амаларын Саулай Керу Кавказға көрсеткен. Әлбетте, январда мен Керу Осетия Аланиядың 100 жылдығына бағысланған икон байрамында қатынасып қайттым. Ол 26 шілдеден 28 шілдеге дейін озды. Онда бізге бек икон жоғары өлшемде озғаны жүрегімізде икон ярық ызды қалдырды деп санаймын. Неге десе, сол күн біз барған күн бізді кең ашық шыраймен жолығып, затта қонақ үйде жерлестірділер бәрісінде. Сосы фестивальде қатынастылар Саулай Керу Кавказдан, Қабарты Балқар Республикасынан, Дағыстаннан, Шешен Республикасынан, Ставрополь крайынан, Қарашай Шеркеш Республикасынан біз бардық. Біз дегенім мәнесі, онда мен жалғыз бармадым, біздің жұртымыздан барды. Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы артисткасы Лейла Гагуа Карасова, Қарашай Шеркеш Өкметтік Университетінің тамада оқытушысы, яс ерші қызымыз Мәриям Утакаева. Ол ершыларды алып барғаным бас мәнесі, неге десе, әрбір регион өзінің презентациясын етпей керек еді. Сол презентация еткен заманды соның арасында араластырып, бір ер, екі ер ерлама керек еді. Соны күні бұрын мен Керу Осетия Аланиядың баспа амалар министерствасымен үкіметтік комитетінің басшылығымен кеңесіп неткенде тіледім. Біздің республикадан келген заманда ноғай сесін естірмеге, онда да ноғайлар яшайды деп, ноғай ершыларды алып бармаға. Ең сөйтіп те болды. Енді бірінші күн Владикавказ деп аталған қонақ үйдің алдында терек судың бойында шатырлар құрып, сосы выставкаға әзірленіп бастадыр бәрісіді. Ертеңгі 10 сәтте бәрі регионлардан жиылған делегаттар түрлі мүлет тілдерінде шығатан кітаптарын, газеттерін, журналдарын кең жайып, жиылған қонақтарға ару жылы көрсеттілер. Бізде сонда Қарашай Шеркеш Республикасынан бәрі мүлет тілдерінде орыс, қарашай, шеркеш, абаза, ноғай тілдерінде шығатан кітапларды болсын, газеталарды болсын, міне журналдар болсын, балаларға шығатан бәрісінде бір үстелге салып, стеллаждарға, затқа іліп, Мәметеке деген логотипті де көрсетіп, сол келген қонақтарды таныстырдық біздің баспа амалдарымыз регионынан. Үйлі уақытында сонда Керу Осетия Аланиядың үкіметтік министерствасы, баспа министерствасы келіп, Москва қаласынан да Мәскеуден көп сыйлы қонақтарды келдіңдер. Йоқладылар біздің выставкада. Қарашай Шеркеш Республикасының выставкасына әлбетте жоғары белгіні бердіңдер ең алдымен. Не десе біздікі Ставрополь крайының выставкасының янында қабарттылар. Қабарттың янында біз үшінші едік. Олар ең алдымен сол бірінші, екінші затларды, регионларды йоқладылар. Үшінші регионды йоқлаған заманда бегару жоғары белгіні бердіңдер. Ару кепінде тізілгенін ақындайдылар, кітаптарда, газеттерде, журналдарда. Сондай болып, бізде затлар көп еді. Кітапта болсын, газетте, журналда болсын, ақыр түрлі түсіледі. Әрбір келген адамның жүрегін көтереді, көзінің яуын алатан еді. Есіктен кірген ерде шатырға ең алдымын Мәметеке, Қарашай Шеркеш Республикасы деген жазу қорған заманда, олар жүректері өктемдікке толып, бізбен тізіліп, сол жерде суретке де түсті. Сен саулы бес тілдерді шығатан журналдарды, кітаптарды алып барғасыз, сол ма? Кітапларды да Қарашай Шеркеш кітап баспасын түрлі мүлеттерді шығатан кітаплары болсын, яңышқын кітаплары болсын, яңылықлары, газеталар біздің республикамыздың балалар үшін шығатан журналлар. Сондай болып өзінің де бір-екі кітапларымды қостым, сонда ол балаларға деп шыққан энциклопедия кітап еді, балықлардың, құстардың, жемістердің аттары, Леся песне деп аталған орыс тілінде кітап еді. Ставрополь крайынан құрып тұрсын Мәмбетовтың «Жұлдызды кеше» деген яңышқа кітаптарында онда салдық. Әлбетте бек икон жүректі өктемдікке толтырғаны сол, олар
амаламат басла келіп, айттылар, біз затта фестивальде бұл бірінші кере қатынасып тұрып, Қарашай Шекер Республикасынан Маметеке журналынды. Ол зат менің үрегімді икон қуанышқа толтырды, бетөнден неге десе, Маметеке журналы балалар баспамалы болып, сосын 20 елдің бойында мен башылайталы, тек Керу Кавказы туыл, Россиядында көп түрлі регионларында, субъектлерінде қатынасқан көлемлік білдіру амалардың форумларында тұрды. А мұндай жоғары өлшемдегі выставкада фестивальді біз бетөнді бірінші керек қатынасып тұрымыз. Озған елді қырым ярым аралына шақырған самында біз барамай қалдық, неге десе журналымыз шықпаған еді. Сол себептен бұйыл міне Керу Осетия барған самында Маметеке қатынасып жоғары орынды алды. Енді айтпас үйтаным сол, ең алдыман бізде затлар кеңесу кесегі болды. Ашылғаннан фестиваль сол кеңесуді кітаптардың керектігісі, баспа амалдың керектігісі, бүгінгі интернет кеңілігінде шығатаған түрлі білдірулерге көрі, қайдан кітаптар болсын, газеттер, журналдар қайдай орынды тұтадыларды, яратушы арасында, оқушылар арасында, дендей, халық арасында, ямағаттың яшауында қайдай орынды тұтады, бүгінде баспа амалы, көпке дейін шығып тұрар мекен. Яде баспа амалдардың орнына бүгінгі күнде сайтлар, интернет кеңліктерін яйма керек бе. Сондай икон терін мәнелі сорулар тергетілер. Мен де шығып сөйледім сол кеңесуді, мен де айттым. Мен айтқаным мәнесім бұлай, интернет кеңлігі керек, не десе біз 21-ші өмірді яшаймыз бүгінде. Кенем өзінде де интернетті мәлет тілерінде язылатан кітап затлары, айтулар, тақпақлары болсын, диаталары болсын, поэмалары, түрлі табарқылар болсын, ертегілер затлар, олардың бәрісінде мәліттілерінде интернет кеңілігінде таппа қиын, қиын дейін манесі. Егер мен ноғай тілінде сайт еткен заманда интернет кеңілігінде ол сайтта білдірулерді таппа болар әрбір оқушыда. Аманда екінішкі бүгін күнді рыноклық экономикаға көшкен заманда сол сұрауларды шешпей қиын спонсорларсыз. Бізде онсыз да спонсорларымыз жоқ. Кенем өзінде де біз шаласамыз сосы қағыт кебінде шығармаға кітапты болсын газетті журналды. Егер біз оларды да шығармай қойсақ, бетөнді тілдерді матармыз деп білемін. Соңғы жылдарда туған тілдерді сақтаудың сұрауы бетөнді өткір болып қалады, тек ноғайларда туу, бәрі Самбай Кавказда яшайтын мемлекеттерде. Соның санда астанды ноғай халқымыздың да тілін, асыл байлығын ата-бабалардан келген біз сақтап, өз паретіған яс арқалыға еткен бармаған бас борышымыз деп санаймын. Тек редакторлардың туу, әрбір ноғайдың, әрбір журналистің алымның қайдам дейім, жазушының дейіндей. Поэзия арқылы да со туған тілді өрлендірмей шалысамыз. Әдіхабіл ауылының яшаушылары Халид Емкелдіхан Жымакуловлар бірге яшайта алынлы 60 ел толды. Бұл айел бізім көп яс айелерге егі үлгі болады. Олардың айел тарих ақында бізім алдыда көрсетуді қараңыз. 60 ел қолман қолға, ерік пен ерікгі. Халид Емкелдіхан Жымакуловлардың әйелдерін саулай бізім халыққа үлгіге салмаға болайық. Өктім түсіген дейді бар. Бұ әдемлер өмір бойы арымай талмай құлық етіп, көплігін сыйлы атларға, ембарғыларға тиісілі болып, екі алтындай ұлды өстіріп, енлеріне қуанып яшайдылар. Бұйыл мамаштың ұлы Халид 87 ясына толайық. Ол өзі бек икон емтатым әйелде тәрбие алған. Атасы мамаш, ұлы аталық қалғадың ветераны, 8 баладың атасы қалғадан қайтқаннан соң яшауын ол еңіл болмаған елдарда іске ем әйелге бағыслаған. Яс Келдіхан үйлеріне келін болып түскенде оның атасы қалғада қалғанын біліп, қайын атасы мен қайын анасы оны келін туыл қызларындай көріп, етімлікті бірде сездірмейінлер. Яшауым ауру болды. Бір үлкен семей бала танык. Оны кәдем. Саман намы жолығып әкелдім. Әкелдім де ақам абам бек сүйді науын. Бек. Науы да ақамды абамды әру қарады. Құлықтан шығып специалінен қарама әріктім. Ор кеткенде науы не болды, иконымыз болды. Яшадық. Абамдан соң 50 жыл яшадық. Бізде, біздің семьяда 6 қыз бар. 6 қызды, 4 қыз институт ұтылды. 6-ы да байға бардылар. Яру яшадылар. 4-ының байлары да мараз келіпті, кетті яздықлар. Но яшалары ару.
Мене екомуз ясаймы сыры 58 жыл. Бір керен, бір-біріне яма қараған елпіз. Яслығымыз мен әше бір кер астық. Екомуз завод, сахарный завод бізді растырды. Бәленше ел бір-бірімізді білдік. Онан әкелді менімінді. Қош көрділер, әйел әру еді. Бек нызамлы әйелге түстім мен. Қайнатамнан атасы Бекиге адем болып мені қош көрді. Атам мен қауғада қаған. Қауғада қаса да, нәумем екін жатым болып мені Бегару бауырына басты нан атасы. Абасы да сондай Бекиге адем еді. Бір-бірімізді әптелісіңді болып тұрдық. Са кішкен екен әзуілемем қолымда өсті. Икон болды, көтерісті икон болдылар, оқыдылар, әйелі болдылар, бек әру әйелге түстілер, яшайдылар, бек разымыз, сүйініп яшаймыз орын яшауына. Бізде де екі яс болды, Алла шүкір, өстілер, оқыдылар, әйелі болдылар, әйелер бек әру балылар өсөдене, орға да сүйініп яшаймын мүнесілі, бек әру, разымыз көтеріз атқады. Қартайдық. Құлық еттік өміріне, әшіз етік біз пенсияға кеттік. Науда құлық етіп пенсияға кеттім, міне, Алла шүкір, яшауымыз, сөлеміне, қартылығымыз соғыр үшін әнді сүйініп яшаймыз бәрейді. Көтерізатта болды, қиында болды, тұнышта болды, Алла шүкір, көтерісінде көтердік, аяқ үстіне мінді көтерісінде, тұнышлы, міне, сөле яшауымыз, Алла шүкір, соғырға сүйініп яшаймыз міне. Қиын да болады дүнияда, тыныш та болады. Не көтересің, көтермей керек. Көтермесең яшау ойлақты. Алла шүкір, көтересті үйленген. Үйімізде міне оларым да, кеншеклерім де бегару, разыман. Бірге яшайдылар. Біреуі бірге яшайтан еді, біреуі сөйлеп басқа яшайды. Не бірге басқа яшар үшін көтермене үйді. Келеділер күнде де көрөділер. Бегару көтерілдер, разымын бегару кеншеклер түскен балары да өседі міне Алла шүкір ару әшел. Мінді Незат Йорар әдің бізім мінді бүгінгі яшайтан балаларға, мінді яс кеншеклерге, әйелерге, басқа әйелге түседі яс кеншек. Қайтып төзбеу керек, қайтып яшама керек, қайтып юқларыман айқаспа керек. Алла шүкір, ор келділер, мен нетпей, қабарласпай, менен сорамай, бір шейде етпейділер. Мен келіп, нетіп, бірге сөйлесіп, етіклерін сүйтіп мен етеді ор, сау осын. Отырып қасымызға, бізбен көтірі қабарласып, дейтіп етік бе, дейтіп етік бе деп сүйтіп етеділер. Сауылықлары болсын, үстелерді ырысқылары үзілмесін, сөйледің яс ол. Әше, дүния сондай сөйлі. Сау осынлар. Телеберулерімізді біз дайымда үртіміздің бас қаласының сапатлығы, елден елға қалай өрленеті аны, ем түрленеті анақында қабарлаймыз. Түзілген әлерге өрі бұ түрленістер бәрісіне де ярамайдылар. Вандалар мен күрес ақында бізім алдыда беруді қараңыз. Бірісі Ирис Сүріс әлді Ясыл Аралтын Шайу парктың басымақларында көлік пен айдар, басқасы өзін тап бір мазалы егіттей көріп сабилердің ән басқа спорт майданларын асты үстіне ақтарар, үшіншісі келіспеген затты етіп естеліклі ерлерде білімлігін көрсетер. Сонда әлде Черкес қаладың яшаушылары бары затқа көзлерін юмадылар. Басқаларға сондай сыпатсыз, әмшырайсыз дүнияда яшамаға ярайды деген ой келеді. Мысалыға ямағат тыншаятаған ерлерді алып қарғанда неше кере үзілінген теллерді, тренажерларды, ұлтырғышларды ауыстырғанлар. Санап та болмас. Вандализм бірнеше күпке бөлінеді. Сөз үшін бірерлер кар етіп қолына қайбір сауыт алып, сындырмаға, шашқышламаға, уатқышламаға келеділер. Сөз үшін телевидениедің алдындағы парковка ақында айтқанда, онда әлі аюлар ясалынып тұрадылар. Онан алдын тағы бір айуан бар еді. Еріккенлер келіп, оның мүйізін пышып кеткендер.
Біз управляющий компаниялардың балансына ойын түрлі оборудование алатларын береміз. Олар болса қарау береділер, тешкереділер, сынса қайтарам ясайдылар. Ама бірнеше управляющий компаниялар онымен басларын ауыртпайдылар. Неге десе айрым шықтажылар біреуге де керек тұл. Қиянатшылықтың соңы жоқ. Я жол бойындағы қора ұрланар, я да қаладың түрлі жерлерінде егілінген гүллерге көз салып, үйіне алып кетерлер, я мүсінлерді бояқлап, озып кетсе сындырып таладылар. Сол затты көре тұрып, ауызларын ашпай тағамлар да бар. С вандализмом сталкиваемся регулярно. Бороться с этим... Вандалларға қарсы шығудың бірнеше амаллары бар. Видеокамералар монтажкеру, намыслы модель адамлердің бас көз болуы, сондай болып, әйелдермен де құлық етеміз. Которое стоит на детских площадках, оно предусматривает какую-то возрастную категорию, допустим, 5+. А когда на него, допустим, заходят дети там 13+, никакое оборудование не выдержит. Яраусыз болған орам шырақлар, сынған шеңіршеклер, ұрланған урналар, тамырларман үзілінген шешекейлер, барысы қырсызлардың құлығы. Төгірік яқтың сапатлығын өрлендіріп, ярқ юрқ етіп тұрған затларды сақи құлану, вандаллармен күрес бардыру, яны көплеген видеокамераларды беркіту әлді әледі түзетпе болады. Рабят Кокова, Артур Мұқцы, Мехак Аракелян, соңғы хабарлар. Балы қараушылар, алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Мен болсам, сізімен амаласам, яқшылықпан қалыңыз. Бүгін тамыз айының 5-інде республикада яйма шуақ күн. Черкес қаласында күндіз ауа 23 градус, кеші 22. Ноғай районда күндіз 34-ке дейін ыссы, кеші 21 градус.